Саламатсыздар ма? Менің есімім Дархан, Жұмын Групп корпорациясының партнерімін. Қазіргі таңда осы бизнес Қазақстанға келгеніне 6 ай болды. 6 айдың ішінде қазіргі таңда көптеген күшті жаңалықтар бар. Осы маркетинг жүйесімен тұрақты түрде 4-5 айдың ішінде жұмыс жасаған партнерлардың барлығы жақсы табысқа шықты. Демек, однокомнатный, двухкомнатный, трехкомнатный квартираның ақшасын тауып жатқан өте керемет партнерларымыз бар. Бұл ожидание, прогнозбен өмір сүретін проект емес. То есть криптовалюта емес, бір маркетплейстің акциясын сатып алсаң байып кетесің дейтін жоба емес. Немесе бір транспорттың акциясын күтіп жүретін ожидаемый продуктылар емес. То есть проектлер емес. Бұл кәдімгі заңды түрде продуктовый компания. Жұмын Групп корпорациясы Қытайда істеп жатқанына 33 жыл болды. Бұның завод істеп жатқанына 33 жыл болды. 33 жылдың ішінде Жұмын Групп корпорациясының өнімі Қытайдың өзінде 156 больницасында бұл компанияның өнімі қойылған. Демек, жүйелі маркетинг жүйесіне ауысқанына тек карантиннан кейін 4 жыл болды. Жалпы Қытайда жүйелі маркетинг жүйесімен жұмыс жасап, рұқсат алу үшін қатып қалған қағида шарттары бар екен. Бірінші шарт, шикізат өзінен шығу керек. Ол Жұмын Групп корпорациясының өзінің 870 гектар жер бар, шикізатты сол жақта егеді, және де өз лабораториясында өндіреді. Екінші шарты, резервный фондта 80 миллион юан ақша тұрады. Біздікімен санаған кезде 6 миллиард 500 миллион теңге ақша. Мен оны не үшін айтып жатырмын? Бізде сондай, дәл осындай бір жүйелі маркетинг жүйесімен бір жоба ашылатын болса, бірінші халықты на бумажку тіркейді, соның жинаған ақшасынан сайт жасатады, одан кейін бар өнімге заказ береді. Демек, сайт жасайтын мерзімі 3-4 ай болады, өнім келетін 3-4 ай болады, сонымен проект оғышым айтқанда қарқынды дамымайды. Ал осы алғашқы екі тармағының өзі Жұмын Групп корпорациясының серьезный үлкен корпорация екенін мені дәлелдеген, то есть мені мойындатқан. Енді қараңыздар, бұл компанияның основателі Хэбэй өлкесінің депутаты, бірақ бұл кісінің әкесі ашқан қазында баласына мұра болып қалған. Жұмын Групп корпорациясы қазіргі таңда алтын бәйтерек деген мағынаны береді. Енді сіздерге айтайын деген, 30 жылдық жас корпорация, Жұмын Групп корпорациясы не үшін корпорация? Өйткені 1,5 ғасырлық, 3 ғасырлық, 3,5 ғасырлық, 4,5 ғасырлық компанияларды түбегейлі сатып алған. Серіктес емес, достар, түбегейлі сатып алған. Бұл компаниялардың барлығы таза шөптерден, адамның ағзасына керекті дәрумендерді шығаратын үлкен компаниялар. Солардың барлығын компания өз қарамағына алып, Жұмын Групп корпорациясы түбегейлі сатып алған. Енді қараңыз, әлемдік деңгейде өте сертификаттары көп. Бірақ 33 жылдың ішінде бұл компанияда санаулы 22 ғана өнім бар. Ойлап қалмаңыздар, Қытайдың көптеген заводтар мыңдаған, 5000-даған бықи-шықи заттар шығара береді ғой. Жұмын Групп корпорациясы өнімнің сапасына қатты мән берген. Компанияның өзінің 90 разработаны ученыйлары бар, солар керекті өнімді жылдан жылға разработкамен улучшуын жасай береді. Сондықтан осыған қатты мән беріңіздер. То есть, қандай компанияда өнімі, сол компанияға жабысыңыздар. Қай компанияда өнім көп, ол компаниядан аулақ болыңыздар. Демек, ода сапа жоқ деген сөз. Бізде Қазақстанда жүрген көптеген Қытайдың компаниялары бар, заводы бар, завод өзіміздікі дейді, самом деле өздерінікі емес, ол как дистрибьютор ретінде сіздің өніміңізді СНГ-ге сатып береміз деп, сол заводпен договорға отырып жүр. Қарапайым, сіз өзіңіз қазір Қазақстаннан Қытайға барып, любой заводына барып, менің атымнан бренд шығарып бер деп, қарапайым қолыңызда ИП болса да, Қытайда бүкіл завод сенің атыңнан шығарып бере береді. Сенен басқа осы товарды ешкім сатпайды деп те сенің атыңнан шығарып бере береді. Сондықтан көптеген Қазақстанда жүрген сетевой компаниялар завод өзіміздікі деп жүргеніміз біріншіден жалған, екіншіден олардың маркетинг жүйесі еш уақытта Қытайда істемейді. Ал Жұмын Групп корпорациясы ішкі Қытайда істегеніне 4 жыл болған. Өзара проверка жүргізген бірінші мемлекет осы Қазақстан арқылы қазіргі таңда Қырғызстан, Өзбекстан, Россия, көптеген мемлекеттерге шығып жатыр. Енді қараңыз, EIC сертификаты бар, бүкіл СНГ бойынша сатылуға рұқсат етілген қағаз. Ал мына ЕГОВ Қазақстанға, Қырғызстанға, Өзбекстанға заңды түрге тіркелген құжат. Енді қараңыздар. Қытай деген кезде бұл халал ма деген сұрақ көп қойылатын болғандықтан, біз мына халал сертификат беретін организацияны арнайы осы Пекинға жібердік. Пекиннен сол Ангу қаласына біздің партнерларымыз күтіп алып, осы завод қалып барып толыққанды түгелімен аудит жүргізген. То есть таза, зиянсыз, залалсыз өнім бе деп тексеріс барысында
дәлелденген. Бұл таза тек шөп дәрі дәрмектерден жасалатын өнім болғандықтан. Халал сертификатты қазіргі таңда Қырғызстан, Өзбекстан, Қазақстан сұрайды. Бірақ Германия, Америкаға барсаңыз да қазіргі таңда ол жақта да мұсылмандар көп, сондықтан халал сертификатты олар да сұрайды. Енді қараңыздар, продукты бізде в ассортимент көп. Бүгіннен бастап қазір біз сайтта бізде 14-ке 15-ке жуық өнім бар. Бірінші тұрған мына бетке шашатын бірікпе су спрей деп атады, 30.075 теңге тұрады. Адамның жасы ұлғайған сайын еті сүйегінен ажырай бастайды. Косметологқа барсаңыз, бетімді нұрландыру керек, жансызданып баратыр десеңіз, бетіңізге пептидный укол салам дейді. Бір уколдың өзі 65 мың теңгеден бастап 200 мың теңгеге дейін қымбаттай береді. 6 айда бір пептидный укол салу керек болады. Ал бұл жақта біздегі тұрған 70% пептидный органикалық кәдімгі бірікпе су спрей. Өзіңіздің бетіңізге шашу арқылы сіз керемет результат аласыз. Ортасында тұрған ол пептидный коллаген, анау зығыр бидайы. Мына көк 44 мың теңге тұратын, ол қан тазалайтын өнім. Қаныңыз қою болса, жүрегіңізде стенд болса, манағы сахарный диабетпен ауыратын адамдар өте күшті. Ортасында тұрған өнім ол май ыдырататын өнім. Біз майлы тамақты көп жейміз. Адамның жүрегін май басса әлсірейді, бүйрегін май басса күш қуат азаяды. Бауырын май бассаса, кожасында проблема бола бастайды, зрениесінде проблема бола бастайды. Соңғысы тұрған жасылдауы келген, ол манағы денедегі, сүйектегі, буындағы суықты шығаратын өнімдер. Бізде ағза тазалайтын комплекс деген бар. Бұл кәдімгі мына өзіңізде машина бар, мысалы 8000 пробегтенге машинаның моторын майын ауыстырмасаңыз, моторға зақым тиеді. Дәл сол секілді осы ағза тазалайтын өнімді бізде 3 айда бір, 5 айда бір ішіп тұруға тиіссіздер. Өйткені адамның денсаулығы маңызды. Денсаулық болмаса дүниеде қызық емес, ақшада қызық емес. Сондықтан осы 167 мың теңгелік өнімді сіз алған кезде бір апта ғана қолданасыз. Бір аптаға ғана жетеді. Бұрыда 167 мың теңге бір аптада ішіп қою жалко, бірақ бір аптаның ішінде сіз күшті колоссальный результат аласыз. Бірақ бір апта бойы ешқандай тамақ ішпейсіз, фрукты жемейсіз, шай ішпейсіз. Бірақ күніне 3-4 литр жылы су ішесіз. Бұл жерде зығыр бидайы деген бар. Бір қалтасының өзі 4 сағат тойымдылық береді, сіз оны 3 мезгіл ішесіз. Және де мана пептидный коллаген бар. Шайдың орнына, кофенің орнына, судың орнына кете береді. Өте күшті нәрселердің бірі. Енді әріптестер, маркетинг жүйесіне тоқталамын. Бізде маркетинг жүйесі классика накопительный. Осы уақытқа дейін біз бинар накопительный дегенді естігенбіз. Бірінші түрлі табыс реферальный бонус бірінші уровеннан бастап 5-ші уровенға дейін түседі. Қытайда өздері 5 ұрпақтан түсетін табыс деп атайды. Мысалы сіз 30.075 теңгеге тіркеліп өзіңізге керекті бір өнімді сатып алдыңыз ба? Сізге 10% рефералка ашылады. То есть өзіңізден кейін дәл өзіңіз секілді 30.075 теңгеден 4 адам қойып глубинаңыздан тіркеліп алса да, общий товарооборот 141 мың теңге болды ма, әрқайсысынан 10% түседі, және де сіз 20% дәрежеге көтерілесіз. Немесе үшінші уровеніңізден бір адам 475 мың теңгемен тіркелді ме, ол 30% дәрежемен, оны шақырған адам да 30%-ға, сіз де 30% дәрежеге көтерілесіз. Немесе командаңыз общий товарооборот 1.700.000 теңге товарооборот жасады ма, сіз 40% дәрежеге көтерілесіз. Маған бұл маркетингтің қатты ұнаған. Бірінші классика накопительный, екінші вход доступно, то есть 30.075 теңгемен пенсионер де кіре алады, студент те кіре алады. Үшінші, үлкен пакетке еш уақыт ақша салып апгрейд жасамайсыз. Сол үшін де мен әрдайым айтамын, достар, осы маркетинг тыңдап отқан, әсіресе жаңадан тыңдап отқан достар, бұл компанияға өміріңізде бір-ақ рет қана ақша салып өзіңізге керекті өніміңізді аласыз, одан кейін бұл компания еш уақыт ақша салмайсыз. То есть басқа мен білетін көптеген классикалық компаниялар секілді ай сайын активат жасап тұр, личниктарың активат жасап тұрсын деген шарт қойылмаған. Түсінікті ғой, ары қарай 17 миллион товарооборот болған кезде 50% дәрежеге, 50 миллион теңге товарооборот болған кезде 60% дәрежеге шығасыз. То есть 60% личный шақырған адамыңыздан реферал кісіге табыс түседі деген сөз. Бірақ сіз қай дәрежеде тұрсыз, сол дәрежеге байланысты бал за повторный покупка бөліміне сізге скидка беріледі. Өте күшті нәрсе. Енді қараңыз. Мен білетін көптеген классикалық компанияларда Арифлеймде мысалы кезінде 21 күн сайын активат жасайтын, MVA, Мерекейн деген секілді ай сайын активат жасайтын проекттер өте көп. Хотя 15 пивиға активат жасап тұрсын деген шарт өте көп. Ал бұл компанияда активация при маржинальной активация, то есть табыс тапқаннан кейін барып активация жасайсыз. Мысалы, бірінші түрлі табыс осы 5 уровеннан түсетін реферальный бонустың өзінен сіз бірінші айдың өзіне жоқ дегенде 500 мың теңге табыс табасыз. Сол тапқан табысыңыздың 10% мына бал за повторный покупка деген бөлімге жиналады. Мысалы сіз 50% скидкада тұрсыз,
30 мың 75 теңгемен 50% скидкамен 15 мың теңгеге 17 мың теңгеге сатып алып жатсыз деп айтайын. Бірақ компания товар оборотта сол 30 мың 75 теңгемен есептейді. То есть бұрынғы бағасымен сыртқы бағамен есептейді. Ондай маркетинг жоқ әріптестер. То есть оптом аласыздар, бірақ в розницу есептейді. Мына жер түсінікті деп айтып ойым жеткізе алдым деп ойлаймын. Тек қана бірінші түрлі табыс реферальный бонустың өзіне бізде партнерлардың айлық табысы 200 мың теңгеден бастап айына 7 миллион теңгеге дейін күшті табыс табады. Тек қана реферальный бонустың өзінен. Оны не үшін айтып жатырмын? Басқа проектілерді мен талай басын шалып көргенбіз. Оның реферальный бонусын қосқанда, командный бонус, матчинг бонусын қосқанда біз ондай табыс таппайтынбыз. Ал бұл маркетинг жүйесі өнімі квантовый медицинамен жасалған маркетинг, квантовый маркетинг план. То есть ойламаған жерден сізге күшті табыс түсетін, маржасы өте жоғары маркетинг план. Бұл компанияда PV, CV деген жоқ, таза юанмен төлейді. Сондықтан мен анимационный маркетинг планды сіздерге толыққанда разбор жасап беріп жатқаным сондықтан. Енді қараңыз, қай дәрежеде тұрсыз, сол дәрежеде сіз түсіріп тастамайды. Бір себептермен білмеймін. Семейный жағдай, өмірде әртүрлі жағдай болады. Араға бір 3 ай, 5 ай перерыв жасап демалып қалып, қайтып келсеңіз де, сіз осы дәрежеде тұрасыз. То есть ай сайын активация жасап тұр, немесе личниктарың активация жасап тұрсын деген шарт қоймаған. Мысалы, көптеген адамдар бар, маркетинг жүйесін толыққанды есептей білмеген соң, ана сетевойдың басын бір шалып, мына сетевойдың басын бір шалып, адасып жүреді. Сосын кейін қарай келейін десе, бет жоқ. Бірақ мен сіздерге айтамын, көптеген партнерлар бар, маркетинг есептей білмегеннен кетіп қалғанның айыбы жоқ. Сондықтан қай дәрежеде тұрсыз, сол дәрежеден бұл жақта жалғастырып кете бересіздер. Сондықтан мен маркетинг планды қазіргі таңда анимационный түрінде толыққанды түсіндіріп жүргенім сондықтан. Енді қараңыз. Бұл жақта сіз қай дәрежеде тұрсыз, сол дәрежеге байланысты реферальный бонус. Егер сіз 30 мың 75 теңгемен тіркеліп, например, қайтадан артқа қарай жылжиын. 30 мың 75 теңгемен тіркеліп, бір клиент, бір штук алатын өнімді бір клиент шақырсаңыз, ол адамнан сізге 2700 теңге түседі. 5 өнім немесе 5 ақша тазалайтын комплекс алатын болса, ол адамнан сізге 13500 теңге түседі. Және де 27 мың теңге скидка болады. Бірақ сіз 20% дәреже, VIP клиенттік дәрежеде болсаңыз, бір штук алатын клиенттен 5 мың теңге түседі, ақша тазалайтын комплекс болсын, немесе 5 көз өнім алғаннан 25 мың теңге түседі. Ал егер бір штукты повторно өзіңіз алам дейтін болсаңыз, сізге 25 мың теңге келеді. То есть мана 30 мың 75 теңге емес, демек 25 мың теңге келеді. Дәл солай қазіргі таңда флагманский дәрежеге шығу өте оңай. Өйткені бұл жақта 60% дәрежеге шығу үшін уақытқа шектеу қоймаған. Мысалы, мен 60% дәрежедемін. Бір адам келіп, бір көз өнім, бір спрей, бір коллаген алам десе, ол адамнан маған 13100 теңге түседі. Ағза тазалайтын комплекс немесе 5 көз өнім, 5 спрей алам десе, маған 65 мың теңге түседі. Және де бір штук мен көз өнім алам, я спрей алам десе, маған скидка, цена со скидка 17 мың теңгеге беріледі. Осы жер түсінікті деп ойлаймын сіздерге. Ары қарай. Мен маркетингті всегда минималкамен есептеймін. Екінің бірі үлкен, то есть максимальный пакетпен, средний пакетпен кіре бере алмайды. Ал 30 мың 75 теңгемен студент те кіре алады, пенсионер де кіре алады. Мысалы, сіз 10% дәреже 30 мың 75 теңгемен тіркелдіңіз, және де 3 досыңызды да 30 мың 75 теңгемен тіркелді. Сіздің артыңыздан келіп осы бизнеске партнер болып бастады. Бірінші партнеріңіз 2 досын шақырады, біреусін 10% дәрежемен, біреусін 20% дәрежемен. Оны шақырған адам 20% дәрежеге, сізде 20% дәрежеге көтерілесіз. Өте күшті нәрсе. Екінші адамыңыз 20% мен 2 адамын шақырады, оны үстіндегі адам 20%-ға, сіз болсаңыз 30% дәрежеге көтерілесіз. Бірақ кірген сумаңыз өзгерген жоқ. То есть 30% деген ол 475 мың теңгенің орны. Бірақ сіз 475 мың теңге салған жоқсыз, кірген сумаңыз өзгерген жоқ. Басында айттым, бұл жақта маркетинг классика накопительный, вход доступный, үлкен пакетке шуақта ақша салып апгрейд жасамайсыз. Енді қараңыз. 20% дәреже тұрған адам 30%, 475 мың теңгемен 2 адамын шақырады. Ол автоматты түрде 30%-ға көтеріледі. Сізде автоматты түрде 30% дәрежеге көтерілесіз. Сізде автоматты түрде 30% дәрежеге көтерілесіз. То есть 40% дәрежеге көтерілесіз. Ол 1 миллион 700 мың теңгенің орны. Бірақ кірген сумаңыз өзгерген жоқ. Жаңағы сөзіме дәлел осы әріптестер. Бұл компанияда өміріңізде бір-ақ рет қана ақша саласыздар, одан кейін бұл компания еш уақытта ақша салмайсыздар. То есть накопительный товар обороттың барлығы. Енді қараңыздар. Сіз қаласаңыз да, қаламасаңыз да 60% дәрежеге шығасыз. Мен әлі бірінші түрлі доход реферальный бонусқа толыққанды разбор жасап беріп жатырмын. Қаласаңыз да, қаламасаңыз да 60% дәрежеге шығасыз.
60% дәрежеге шығу үшін уақытқа шектеу қоймаған, ограничение жоқ. То есть 3 айдың ішінде 60%-ға шықпасаң бүкіл товар оборотың күйіп кетеді десе, ол партнерімізда маза кетер еді. То есть 3 айдың ішінде ол кісі әбіршіп кетер еді. Сондықтан бұл маркетинг жүйесі халыққа қолайлы, комфортный маркетинг план дейтінім сондықтан. Енді қараңыз, астыңыздағы 4 адамыңызда, 4 лидеріңізді, олардың да товар обороты накопительный. 50%, 40%, 30%, 20%-ға қаласа да, қаламаса да шығады. Бірінші партнеріңіз 50% дәрежеде тұрған адам. Өзіне бір адамын шақырады, өзіне 50%, 55 мың теңге түседі. Бірақ сізге екеуіңіздің арасындағы процентінің разницасы 10%, сол 10% сізге түседі. Түсінікті ғой, мына жерде. Енді қараңыз, басқа проектіде сіз 60% дәрежеде шақырып жатқан адамыңыз 50% дәрежеде тұрған басқа проектіде. Шақыратын болсаңыз, бірінші линияңыздан 10%, екінші линияңыздан 8%, үшінші линияңыздан 5% процент азая береді. Бұл жақта оған қарамайды, әріптестер. То есть 50% дәрежеде тұрған адамнан 4-ші уровень, 5-ші уровеньға дейін адамдар тіркелді ме, әрқайсынан тоже 10%, әрқайсынан 11 мың теңгеден 33 мың теңге сіздің счетыңызға келіп түседі. Осы 50% дәрежеде тұрған партнерларыңыздың командасы толығымен бір айдың ішінде 351 адам тіркей ме, әрқайсынан 10%, то есть 11 мың теңгеден 3 миллион 761 мың теңге табыс сізге түседі. Енді қараңыз, басқа проектіде одноразовый реферальный бонус. Сіз шақырған адамыңыздан бір-ақ рет 10%, 15-20% немейді. Разница жоқ. Главный сол адамны бір-ақ рет қана 15 мың теңге табыс қана табасыз. Ол адам астындағы адамды шақырғаны табыс таппайсыз реферальный, тек қана командный бонустан табасыз. Командный бонус бізде екінші түрлі доход, оны әлі тоқталған жоқпын. Ал сіз мына кісіден, сіз жеке шақырған адамыңыздан, ол кісі 50% дәрежеге, я 60% дәрежеге шығам дегенше, ол кісіден 3 миллион 761 мың теңге табыс көресіз. Мен осыны жеткізгім келді. Енді қараңыз, екінші партнеріміз өзі 40% дәрежеде, өзіне шақырады 40%, 45 мың теңге түседі, бірақ екеуіңіздің арасындағы процентный разница 20%, сол 20%, 22 мың теңгесі сізге түседі. Бұл кісінің глубинасынан 3 адам тіркелді, тоже әрқайсынан тағы да 20%-тен аласыз. Қой, глубина тіркелсе де. Ал басқа проектте де бірінші линияңыздан 20%, екінші линияңыздан 10%, үшінші линияңыздан 7%, 5%-те процент азая береді. Бұл жақта оған қарамайды. Осыны толыққанды түсініп алыңыздар. Әрқайсынан 22 мың теңгеден 66 мың теңге сіздің счетыңызға келіп түседі. Осы 40% дәрежеде тұрған партнеріңіздің командасы бір айдың ішінде 140 адам тіркей ме, әрқайсынан 22 мың теңгеден 3 миллион 80 мың теңге табыс сіздің счетыңызға келіп түседі. Мен сіздерге айтайын, достар, есептей білген адамға цифр адамды еш уақытта алдамайды. Джимон Груп корпорациясы Қазақстанға 10 жылда бір өзгеріс алып келген маркетинг жүйесі. Сол ішінде болар командамдағы қыз-жігіттер 3-4 айдың ішінде однокомнатный, двухкомнатный, трехкомнатный квартираның ақшасын тауып за наличка сатып алып жатыр. Осы нәрсені қатты түсініп алыңыздар. Мен әлі бірінші түрлі доход реферальный бонуста жүрмін. Ары қарай 40% дәрежеде тұрған партнерім, автоматты түрде 50% дәрежеге көтеріп. Көрдіңіздер ғой? Дәл солай. 30% дәрежеде тұрған партнер өзіне 30%, сізге де 30% түседі. То есть 33 мың теңгесі. Бұл кісінің глубинасынан қойды қанша адам тіркеледі, разница жоқ. Как личности шақырған секілді, әрқайсынан тоже 30%-дан түседі. То есть мына жерде 99 мың теңге 3 адамнан түседі. Бұл кісінің командасы 14 адам шақырды, әрқайсынан 33 мың теңгеден 462 мың теңге ақша түседі. Қойды сіздің глубинаңыздан тіркеліп жатыр, сіз шақырып жатқан жоқсыз. Вот реферальный бонус деп осылайды. Бұл компания маркетингінің алгоритмі өте күшті. Сондықтан осыған қатты мән беріңіздер. Енді мен әрдайым айтамын. Бұл тоже бірінші реферальный. Әрдайым айтатын мынада. 60%-ға шыққаннан кейін личник шақырудың азарты енді басталады. То есть 4 линияңызға 4 мемлекетті тіркеудің азарты басталады. Қырғызстан, Өзбекстан, Россия, Қазақстан, Қытай деп сіз жан-жақты командаңызды расширение өсіре бастайсыз. Мықты есептей білетін лидерларға жеке шығасыз, өзің жекесіне шығасыз. Түсінікті ғой, жекесіне шығасыздар. Міне осындай маркетинг жүйесі бар. Досым, есептей білесің ғой, есептей білетін адамға цифр адамды еш уақытта алдамайды. Мен істемеймін деп отказ беріп всегда үлгересің. Келде тыңдаш, осындай күшті маркетинг жүйесі бар деп міндетті түрде біз талқылаймыз.
Сондықтан мен қазіргі таңда көптеген достарымды дәл осылай шақырып жатырмын. Енді қараңыз, оларды сіз 30.075 теңгемен самый минималмен клиенттік пакетпен тіркедіңіз. 61-ші уровень сіз жеке шақырғанша бірінші уровеньден сізге 60% түседі. То есть 4 адамнан әрқайсысынан 13.100 теңге, 52.400 теңге сіздің шотыңызға келіп түсті. Енді қараңыз, ол адамдар өздерінің адамдарын шақырып жатыр 20% дәрежемен, то есть 5 көз өнім, 5 коллаген или ағза тазалайтын комплекс алып жатыр. Әрқайсысынан олардың өздеріне 10% ғана түседі, өйткені олар 10% дәрежеде. Бірақ 10% мен 60%-ның арасында қанша процент разница бар? 50% разница бар. Маған екінші линиямнан, то есть екінші уровеньнан маған 50% түседі. Енді қараңыздар. 16 адамды көбейтемін 55.000 теңгеге, екінші уровеньнан маған 880.000 теңге табыс түседі. Түсіндіңіздер ме мына нәрсемді? То есть 60% дәрежеге шыққаннан кейін личник шақырудың, лидерларды командаңызға қосудың азарты дейміз ғой. То есть жұмысқа деген желанияңыз енді ашылады. Өйткені бірінші уровеньнан 60%, екінші уровеньнан 50%, үшінші уровеньнан сізге 40% түсетін болады. Енді қараңыз, екінші уровеньдағы әр лидерің 20% дәрежеде. Өзіне 20% түседі. 20% түседі. Бірақ сізге үшінші линиядан 40% түседі. 64 адамды көбейтеңіз 45.000 теңгеге, үшінші линиядан 2.880.000 теңге табыс түседі. Жаңа мен презентация барысында айтқам, тек қана осы реферальный бонустың өзінен бізде партнерлардың айлық табысы 200.000 теңгеден бастап 7 миллионға дейін табады. Достар, тек қана реферальный бонустың өзінен. Ары қарай қозғаламыз. 30% дәрежеде тұрған партнеріңіз өзіне бір адам шақырады. Например, 30% сізге өзіне түсті ма? Сізге 4-ші уровеньнан 30% сізге де түседі. То есть 256 адамды көбейтіңіз 35.000 теңгеге, 8.960.000 теңге ақша тек қана реферальный бонустан түседі. Осы нәрсені сіздер есте сақтаңыздар. Маркетинг жүйесінің маржасы өте жоғары. Осы бірінші түрлі табыстың өзіне бірінші айда 2 миллион теңге табыс таптыңыз ба? Бал за повторный покупка бөлімге жиналатын ақша да өте күшті. То есть кірген партнерлар ай сайын тұрақты түрде олардың өзі продуктіге заказ беріп отырады. Жаңадан кірген адамдар бұлай тұрсын. Осыдан ай сайын партнерлар заказ күшті беріп отырады. Неге? Өйткені бірінші түрлі табыстың маржасы өте жоғары болғандықтан. Енді қараңыз. Егер сіз реферальный бонустың өзінен 8.960.000 теңге табыс тапсаңыз, соның 10%, 800.000 теңге ақша депозитный шотыңызға жиналды деген сөз. Соған сіз бал за повторный покупка бөлімге 50%, 60% скидкамен товар аласыз, бірақ компания товар оборотты бұрынғы бағасымен, сыртқы бағамен есептейді. Соның нәрсені сіздер қатты түсініп алсаңыздар болды. Мына жер түсінікті деп ойлаймын. Енді қараңыз. 60% дәрежеге шығам дегенше бірінші орныңызда негізі 10 адам болады, сөзсіз болады. Мен командамда қыз жігіттер бар, прямой TikTok арқылы бірінші линиясының өзіне 160 личник, 137 личник, 35 личник, 40, 50 личникқа дейін тіркеп тастаған. Олар үшін адам тіркеу проблема емес. Сондықтан маркетинг жүйесі квантовый маркетинг план. Бұл жақта халыққа қолайлы, комфортный маркетинг план болғандықтан команда тез өсіп жатыр. Сондықтан компанияның официальный открытасы осы 6 айдың 6-сы күні болады. Соған міндетті түрде партнер болып қосылып, сол форумнан қалмаңыздар. Ары қарай, екінші түрлі доход командный бонусқа енді тоқталды. Командный бонус бесконечный глубинадан береді, шектеу қоймаған. Сіз 30.075 теңгемен тіркелдіңіз ғой, сізге тек қана максимум 5-ші уровеньға дейін ғана берем, немесе 5%-ке дейін ғана берем деген жоқ. Ойлаңызшы, маркетинг сонысымен күшті. Әр айдың 1-нен 30-на дейін, командный бонус әр айдың 1-нен 30-на дейінгі аралықтағы товар обороттың барлығынан сізге командный бонустан процент беріп отырады. Бұл бинарный маркетинг емес. Бір жақ қолыңыз 11 миллион товар оборот болып, екінші жақ қолыңыз 11 миллион товар оборот болмаса, бинардан бермейді ғой. Бұл классикалық маркетинг. Сізге командаңыздың оң қол, сол қол деп қарап отырмайды. Ай сайынғы товар оборотыңызды есептеп береді. Мысалы, 50.000 теңгеден бастап 11 миллион 250.000 теңгеге дейінгі товар обороттан 2% береді. Бірақ осы 11 миллион 250.000 теңгеден $1 аз кетті ма, компания сізге 4% береді. 30 миллионнан $1 аз кетті ма, компания сізге 5% береді. Өте күшті нәрсе. Дәл сол секілді, мысалы 60 миллион товар оборот жасадыңыз ба, 5% 3 миллион теңге командный бонус аласыз. Өте күшті нәрсе. Түсінікті ғой?
270 миллион товар оборот жасадыңыз ба, 10% 27 миллион теңге командный бонус түседі. Мынау үшінші түрлі табыс, ол тұрақтылық табыс деп аталады, ежемесячный премия. Как оклад ретінде, тоже зарплат ретінде сізге түсіп отырады. Осы алғашқы үш түрлі табыс: бірінші реферальный бонус, екінші командный бонус, үшінші осы тұрақтылық табыстың өзінен қазір Қазақстандағы партнерлардың да айлық табысы өте күшті. Миллион теңгеден бастап 20 миллионға дейін тұрақты түрде айына тауып отыр. Ал бизнестің келгеніне небәрі 6 ай болды. Өте күшті нәрсе, әріптестер. Енді қараңыздар. Сіз ғана командный бонусқа шықпайсыз, командный бонустан да разница от товар оборот деген бар. Сіз ғана командный бонусқа, сіздің астыңызда мықты лидерларыңызда командный бонусқа. Сіз 13% дәрежеде тұрыңыз, мүмкін 10% дәрежеде шығарсыз, мүмкін 8% дәрежеде шығарсыз. Разница жоқ, командный товар обороттың разницасын төлеп отырады. Мысалы, ең кіші командаңыз Қызылорда облысы деп айтайын, айына 11 миллион 200 мың теңге товар оборот жасайды. Өзіне 2% алады, бірақ 11% разницасы тек қана Қызылорданың өзінен 1 миллион 232 мың теңге ақша сіздің счетыңызға келіп түседі. Екінші командаңыз Ақтөбе қаласы деп айтайын, айына 30 миллион товар оборот жасайды, өзіне 4% 1 миллион 400 мың теңгесі өзіне түседі, бірақ арасындағы 9% 2 миллион 700 мың теңге ақша сізге келіп түседі. Үшінші командаңыз 60 миллион товар оборот жасайды, 5% 3 миллион теңгесі сол жасаған командаға түседі, ал арасындағы 8% 4 миллион 800 мың теңге ақша сіздің счетыңызға келіп түседі. Енді қараңыз, осы командный бонусқа шыққан әр лидерлар ешқайсысы бинар секілді равновес тепе-теңдігін страдайт етіп отқан жоқ. Дархан, мен бір жақ қолым осы жолы өсіп кетті, екінші жақ қолым өсіп келгендіктен командный бонус ала алмай қалдым деп ешқайсысы келіп жалбы жасамайды. Классикалық маркетингтің әділеттігі осында. Сондықтан осыған қатты мән беріңіздер. Мына жер түсінікті деп ойлаймын сіздерге. Дәл сол секілді, сіз өзіңіз 13% дәрежеге шығып, астыңыздан бір лидеріңіз 13% дәрежеге шыққан кезде, сізге матчинг бонус чека-чека тұрақты түрде түсіп отырады. Мен білетін көптеген бинарный маркетингті реферальный бонус одноразовый, то есть разовый бір рет төлейді. Бинарный бонус тоже разовый, потому что повторный заказ еш уақытта бинардан өтпейді. 10 линиялы классикадан өтеді. Үшінші түрлі доходы матчинг бонус чека-чека тоже разовый, бір рет қана төленеді. Неге? Өйткені матчинг бонус бинарный маркетингте лидерің бинардан қанша тапты, содан ғана матчинг бонус беріледі. Ал повторный заказдың барлығы классикадан болатын болғандықтан, тоже матчинг бонус мен оны разовый деп атаймын. Ондай маркетингке мен еш уақытта жоламаймын. Сондықтан бұл маркетингтің Қазақстанға 10 жылда бір өзгеріс алып келген маркетинг жүйесін екенін мен дәлелдеп осы анимационный маркетинг планын түсіндіріп жатқан жайым бар. Енді қараңыздар. Бесінші түрлі доход ол заместитель орынбасар. Бұл жаққа менің прямой спонсорым шыққан. Командасы ай сайын 600 миллион товар оборот жасайды, 2 миллион 250 мың теңге премия береді, және де 4 линияңыздан 60% дәреже шығу керек. 4 личныйге емес, 4 линияңыздан. Ол 60% дәреже деген ол накопительный. Ол қаласаңыз да, қаламасаңыз шығасыз. Қазіргі таңда мен 7 личныйым 60% дәрежеге шығып кеткен. Сол кезде заместитель орынбасары 600 миллион командаңыз товар оборот жасап, заместитель орынбасар болған кезде бірінші линияңыздан сізге чека-чека матчинг бонус 40% түседі. Екінші линияңыздан сізге 10% түседі. Енді қараңыз. Ең мықты лидеріңіз айына 20 миллион командный бонустан тапты ма, соның 40%-ы 8 миллион теңге ақша сізге түседі. Екінші адамыңыз 30 миллион табыс тауып жатады, оның 40%-ы 12 миллион теңге сізге түседі. Тағы бір лидеріңіз 50 миллион теңге айына тауып отырады, 40%-ы 20 миллион теңге сізге түседі. Ойлаңызшы. 100 миллион теңге табыс тауып отыр, 40%-ы 40 миллион теңге сізге түседі. Тек қана бірінші линияңыздың өзінен. Бұл жақта компрессия бар. Екінші линияңыздың барлығынан 10% алып отырасыз. Өте күшті нәрсе. Түсінікті ғой мына жер. Директорлық статуста тоже 8 линияңыз 60% дәреже болу керек, товар оборот 1 миллиард 500 миллион теңге, және де ежемесячный премия 2 миллион 250 мың теңге. Сол кезде бірінші линияңыздан сіз 50% аласыз. Бірінші линияңыздан 50% аласыз. Әр қайсының тапқан табысынан. Екінші линияңыздан 20% аласыз. Екінші линияңыздан 20%. Үшінші линияңыздан 10%, төртінші линияңыздан 5% аласыз. Енді қараңыз. Классикалық маркетингті итог сіздің табатын табысыңыз өте күшті. Сондықтан есептей білетін адамға достар,
цифр адамды еш уақытта алдамайды, қайталап айтамын. Бұл жақта маркетинг жүйесі классика накопительный, вход доступен, үлкен пакетке еш уақытта ақша салып апгрейд жасамайсың. Бинар секілді равновес тепе-теңдікті күтіп отырмайсың. Істеріңізге сәттілік. Тура 30 минуттық маркетинг планды мен сіздерге толыққанды разбор жасап бердім. Осы видеороликтің астында менің телефон номерім болады. Міндетті түрде түсінбей қалған жерлеріңіз болса, міндетті түрде сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Басқа мемлекет, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан, Россиядан, Қазақстанның түпкір жерінен маған қазіргі таңда мықты лидерлар керек, командамызға мықты лидерлар керек. Сондықтан бірге осы бизнесті бірге домалатып, әр қазақтың айынан жоқ дегенде, әр отандасымыздың айына жоқ дегенде миллион теңге ай сайын табыс табуына себепші боламыз. Сондықтан істеріңізге сәттілік, бай қуатты болайық достар.